Баршаңызға сәлем, сіздермен Жанат. Бүгін мен сіздерге оқтау мен жаюды қажет етпейтін өте жұп-жұмсақ әрі 10-15 минутта пісіп шығатын осындай керемет корждардың рецептісімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Бізге ең алдымен 250 грамм балымызды су моншасында 20-25 минут ұстап, балымызды ерітіп аламыз да, үстіне бір шай қасық содамызды қосып, жақсылап осындай реакция жүру керек. Менде сол бөлігі түспей қалыпты, бірақ сіздер қосқанда осындай аппақ реакция жүреді бал мен соданы қосқан кезде. Одан кейін оның үстіне бөлме температурасында тұрған 120 грамм сары майымызды бөліп арқылы қосып жақсылап араластыратын боламыз. Сары майларымыз міндетті түрде ішінде ерігенше жақсылап араластыратын болыңыздар. Одан кейін бөлек таза құрғақ ыдысымызға 4 жұмыртқамызды жарып аламыз. Үстіне шай қасықтың жартысындай қылып тұзымызды қосып, 1 пиала қантымызды қосып, миксердің көмегімен жақсылап көпіргенше, екі есе ұлғайғанша араластыратын боламыз. Міндетті түрде ыдыстарыңыз құрғақ болу керек, ішінде су болмау керек. Сонда ғана сіздерде сіздердің корждарыңыз өте пышный және жұп-жұмсақ болып шығуы үшін, сондықтан осылай жұмыртқаларыңызды міндетті түрде жақсылап кішкене екі есе ұлғайғанша, ағарғанша миксерлейтін боламыз. Біздің массамыз екі есе ұлғайып көпіргеннен кейін, міне осы видеода көріп тұрғандай, үстіне сода балымызды және сары май қосылған қоспамызды үстіне жақсылап араластыра отыра миксердің көмегімен қосатын боламыз. Бәрін бірден қоспаңыздар, өйткені біздің жұмыртқамыз шикі болғандықтан ыстық массаға пісіп кетуі мүмкін. Сондықтан осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай бөліп қосасыздар. Одан кейін оның үстіне 370 грамм ұнымызды бөліп қосатын боламыз. Міндетті түрде бөліп қосыңыздар, әйтпесе біздің массамыз тапталып қалады. Біз жаңағыны жұмыртқамыз жақсылап көтеріп алғаннан кейін тапталып қалмауы керек. Сондықтан ұндарымызды екіге немесе үшке бөліп аз-аздан қосатын боламыз және миксерлейтін боламыз. Жақсылап миксерлеп алғаннан кейін пешімізді 180 градусқа қыздырып алатын боламыз. Одан кейін пергамент қағазын осылай кесіп аласыздар да, міне осы біздің 1,5 қасық қоймалжың осы қамырымызды қосатын боламыз. Міне құйған кезде өзінің формасын сақтайтындай, беті тегістелетіндей болуы керек. Енді оның үстіне ситаның немесе осында сепкіштің көмегімен ұнды бетіне жақсылап сеуіп алыңыздар. Себебі қазір үстін басқан кезде сіздер қолдың көмегімен сол кезде саусақтарыңызға жабысып қалады. Онда жақсылап сеуіп аласыздар да, саусақтың көмегімен қазір видеода көріп тұрғандарыңыздай үстінен басасыздар. Сонда кішкене массаңыз үлкейеді. Корждан жұқа болу керек, себебі қазір сіздер 180 градуста 4-5 минутқа пісіріп аламыз. Сол піскен кезде сіздердің корждарыңыз ортасы қатты биік, қатты бисквитный болып қалады. Міне бізде осындай ғана қалыңдықта болып шықты. Міне біздің корждарымыз дайын болып шықты. Өздеріңіздің қалаған ішіне кремдеріңізді, сгущенкаларыңызды қосып, сіздер медовик тортын осылай дайындай аласыздар. Корждың басқа корждардың ерекшелігі кремі тез сіңеді. Сіздер жасалғаннан кейін 30 минуттан кейін коржы осы торттарыңызды турап жіберсеңіздер өте жұмсақ болып шығады. Сіздермен бірге болған Жанат. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.